1995 жылы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығы бойынша жерімізде Қазақстан Халықтар Ассамблеясы деген осындай консультативтік кеңесші орган пайда болды. Әр ұлттың өзінің тілін, тарихын, мәдениетін дамытатын мүмкіндігін тудыратын мереке. Және осы мүмкіндік бізде Конституцияның ерекше бір бабында тіркелген. Негізі 20-шы ғасырдың бас кезінде Столыпиннің реформасы бойынша біздің Қазақстанымызға әсіресе солтүстік Қазақстан жерлеріне көптеген Ресейден халықтар қоныс аударған еді. Бірнеше жетім қалған балаларды бауырына салып, осындай кеңес үкіметінде жаңа мемлекет дамын бастады. Сол ұлттардың қазір міне былай айтқанда 4-ші ұрпақтары біздің елімізде, жерімізде өсіп жатыр. Ал біздің мемлекетімізде қазіргі уақытта осы ресми түрде 130-140 ұлт өкілдері бекітілген. Тілдерге арналған біздің заңымызда негізі осындай норма бекітілген. Әркім мемлекеттік тілді білу міндетті. Армысыздар, ардақты ағайын, сенбілік кеште диалог бағдарламасы. Бүгінгі қонағымыз Солтүстік Қазақстан университетінің доценті, ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығының төрайымы Гүлбақша Мұсабаева. Хабарымызға қош келдіңіз. Бүгін мамырдың бірі Қазақстан халқының бірлік күні. Береке бастауы бірлік, ел іші тату тірлік қағидасын ұстанатын біздің қазақ еліміз үшін бұл мейрамның орны ерекше. Сондықтан дәл осы мейрамның тарихына, маңыздылығына тоқталып кетсеңіз. Өте жақсы осы мерекенің түбіне жететін сұрақты қойып жатсыз. Бұл тарихы 1996 жылы басталады. Оның алдында себеп болған 1 мамыр 1995 жылы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығы бойынша жерімізде Қазақстан Халықтар Ассамблеясы деген осындай консультативтік кеңесші орган пайда болды. Енді бір ойға келді ресми түрде осы халықтарды біріктіру үшін. Кеңес үкіметінде 1 мамырда да бір мереке болды ғой. Ол енді еңбекшілер, мынау бейбітшілік мерекесі 1 мамыр. Сондықтан тәуелсіз кезінде бұның мағынасын өзгерту сондай бір себеп туынды. Сол 96 жылы тұңғыш президенттің жарлығы бойынша осындай жаңа мереке жарияланды. Қазіргі мерекелер туралы заң бойынша оның ресми аты Қазақстан халқының бірлігі мерекесі деген мереке. Оның ең басы әр ұлттың өзінің тілін, тарихын, мәдениетін дамытатын мүмкіндігін тудыратын мереке. Және осы мүмкіндік бізде Конституцияның ерекше бір бабында тіркелген. Мен ойлаймын, қандай тарихымызда күндер, оқиғалар болса да, әртүрлі себептермен көптеген ұлттар біздің елімізге келді ғой. Сол ұлттардың басын қосу үшін салтанатты мереке керек болғандықтан 1 мамыр осы Қазақстан халқының деген мерекесі деп қазір тағайындалып жатыр. Осы күнде табиғаттың заңы бойынша адамның да көңілі сондай ашылып, ең үздік осы ұлттар өздерінің нәтижелерін, дәстүрлерін, ұлттық киімдерін, ұлттық тағамдарын біздің Нұрсұлтан қаламыздың орталық алаңына, біздің мысалы Қызылжар қаламыздың орталық алаңына осыны көрсетіп, олар қуанады. Оны көріп, біз де қуанамыз. Сонда қазіргі ассамблеяның концепциясы бойынша барлық мәдениеттер бір-біріне дамуға осындай мәдени әсер етеді деп айтқым келеді. Негізгі ой, бірнеше мәдениет болса да, оның түбі бір қазақстандық
мәдениет деген ойда біріккен, біріктірген мереке деп айтуға болады. Кезінде қуғын сүргінге ұшыраған ұлттар біздің елімізге келіп пана тапқан болатын. Біздің қонақжай қазақ еліміз осы қуғын сүргінге ұшыраған жандарды құшақ жая қарсы алып бір нанмен бөліскен болатын. Ұлтқа, ұлысқа бөлмей бір туған бауырдай көреміз. Осы тарихқа кішкене үңіліп, осы жайлы айтып кетсеңіз. Бұрынғы қазақтың дәстүрлі құқығы бойынша, қандай да кісі даладан келсе, ең басты сол шаңырақтың міндеті, үйінде не бар, сол шаршап келген, тонып келген, қарын ашып келген, танымайтын адам болса да, сол тағаммен, сол жылы сөзбен, ашық жүрекпен адамды қарсы алу. Барлық жақсыны қонаққа үйіп төгеміз ғой қазақ. Әрине, әрине. Әйтеуір Құдай бір, адам бір, адамзат бір. Сондықтан осы табиғатқа ежелгі уақыттан келе жатқан өзімнің ұлтымның мінезі дәл сол уақытта кеңес үкіметінің кезінде 30-40 жылдары күштеп қоныс аударған халықтарға солардың өлімнен сақтап қалған қасиетті қазақ жерінде қазақ өзімнің ұлтым, оның ежелгі дәстүрі. Негізі 20 ғасырдың бас кезінде Столыпиннің реформасы бойынша біздің Қазақстанымызға әсіресе солтүстік Қазақстан жерлеріне көптеген Ресейден халықтар қоныс аударған еді. Содан кейін ең үлкен кезең 1930-40 жылдары біз оны шетелгі терминдармен қолдана отырып депортация дейміз, қазақша күштеп қоныс аударған ұлттар дейміз. 36 жылы поляктар, 37 жылы кәрістер, соғыс кезінде немістер, шешендер, қырым татарлары және басқа ұлттар. Сондықтан дәл сол жылдары өзімнің халқым 31-30 жылдары өте ауыр оқиғадан батыр мінезімен басын көтеріп, ашаршылықтан қалай да болса да 50% халқым қалды ғой енді. Сол не бар, соны теріп жинап, өздерінің шаңырақтарына кіргізіп, бірнеше жетім қалған балаларды бауырына салып, осындай кеңес үкіметінде жаңа мемлекет дами бастады. Сол ұлттардың қазір міне былай айтқанда 4-ші ұрпақтары біздің елімізде, жерімізде өсіп жатыр, ортамызға сініп кетті. Әрине, ол тарихта қалған ауыр беттер ешқашан ұмытылмайды, бірақ мен ойлаймын, олардың қандарында осы тарих әрқашанда жазылды. Неге десеңіз, 1 мамыр жылда біз алғыс айту күнін өткізгенде ресми түрде басқа мемлекеттерге өздерінің тарихи жерлеріне қоныс аударған ұлттар, немістер, поляктар, кәрістер, шешендер, олар осы ауыр жылдарды жүректеріне алып, ыстық жасты көзден шығарып, мұн рахметін білдіреді халқыма. Тарихшы ретінде қарастырсам, әлемде расында да бір ұлтты, көбіне бір ұлтты мемлекеттер бар. Мысалы, Қытай мемлекеті 90%-дан астам қытайлықтар. Және Америка құрама штатты алсақ, 200-ден астам, 250-ге жуық ұлттар тұрып жатыр. Ал біздің мемлекетімізде қазіргі уақытта осы ресми түрде 130-140 ұлт өкілдері бекітілген. Әр қашында дәл қазіргі уақытта осы бірліктен айрылмау үшін біз тұқым ретінде мемлекеттік тілді өсіру керек деп ойлаймын. Осы тілдің арқасында қазір көптеген ұлттар қазақтың тіліне, мәдениетіне сондай сүйіспеншілікпен қарап, сондай жақсы тілімізді, мәдениетімізді дамытып келе жатыр. Қандай жақсы жарасымды жаңа дәстүр деп айтқым келеді. Жаңа тіл деп жатырсыз, бүгінде біздің өлкемізде осы қазақ тілін меңгеремін дейтін өзге ұлттар бар ма? Олар қаншалықты белсенді қазақ тілін меңгеріп жатыр?
Мен бұл сұраққа жауап бергенде ұлттарға бөлгім келмейді. Мен ойлайым, әр біздің еліміздің тумасы, өзі туған өмірге келген күнінде ол куәлік алады. Куәлікте азаматтық заң бойынша ол Қазақстан Республикасының азаматы. Және тілдерге арналған біздің заңымызда негізі осындай норма бекітілген. Әр кім мемлекеттік тілді білу міндетті. Әр Қазақстан Республикасының азаматы баласын мемлекеттік тілде сөйлету керек деп ойлаймын. Сондықтан ол жүрекпен қабылданатын міндет және мәдениет бір қатарда. Былтыр Қазақстан халқы ассамблеясы өзінің 25 жылдық мерейтойын тойлаған болатын. Бүгінде қоғамдық институт қандай игі істер атқарды осы аз емес уақыттың ішінде? Ассамблея туралы мен тек қана жылы, мейірімді сөздерді ата отырып, мен өзім шын жүректен ризашылығымды білдіремін. Қазақстан халқы ассамблеясының әсері менің өмірімде, тағдырымда ерекше, әсіресе пандемия жылы. Пандемия жылы ең бірінші рет осы қоғамдық сана-сезім оянғанда, көпшілік халыққа жұмысқа шыға алмағанда, күнделік табыстары болмағанда, немесе қатты осы жаман аурумен ауырып, емханаларға түсіп жатқанда, біздің этномәдени орталықтардың төрағалары, төрайымдары, белсенді мүшелері көптеген миллиондаған қайырымдылық, мейірімдік көмек көрсетті. Және қазіргі уақытта да осындай көмек көрсетіп жатыр. Ең басты биылғы жылы осы қаңтар ақпан айынан бастап өзіміз 30 жылдық мемлекетіміздің тәуелсіздігіне арнап 100 мейірімді істеген жобаға қосылып жатырмыз. Мен ойлаймын, қазақта айтады ғой, әйел адам бір қолмен бесікті тербетсе, екінші қолмен әлеммен тербетеді деп. Ассамблеяның миссиясы да осындай. Қандай да қиыншылық болып жатса да, қандай да міне шырпы жанғанда, от жанғанда, сондай от пайда болайын деп жатқан жағдайда, біздің қарияларымыз, біздің ақсақалдарымыз, біздің ардагерлеріміз соны ақыл ретінде, өмір тәжірибе ретінде сол жерлерге барып, сол адамдармен кездесіп, өмір туралы тірі әңгіме ұйымдастырғанда, ол жерде ешқашан өрт шықпайды. Сондықтан ассамблеяның қазір ерекше міндеті ұлтаралық келісіммен бірлікті күшейту және дамыту деген өте сондай маңызды рөлді атқарып жатыр деп ойлаймын. Оны мемлекеттік органдар әрине атқарып жатыр, бірақ әр Қазақстан Республикасы азаматының жүрегіне жететін олардың уақыттары жетпейді. Олардың күнделік өмірде жұмыстары толып жатыр. Оны әрине қоғамдық қайраткерлер, ассамблея мүшелері жеткізеді. Ассамблеяның құзыреттіктеріне не кіреді? Сол жайында айтып берсеңіз. Мен өзім ерекше қуанамын, кезінде Қазақстан халқы ассамблеясына байланысты конституциямызға бір бап енгізілген, сол бапта мәжілістің депутатына 10 емес, сол бапта Қазақстан Республикасының парламентінің мәжілісіне 9 депутат сайланады. Сол депутаттардың арқасында ассамблея туралы заң ұйымдастырған. Сол заңымызда бізде анық жазылған 20-ға жуық Қазақстан халқы ассамблеясының құзыреттілігі, ресми міндеттері деп айтуға болады. Сонда ең басты әрине мына ұлттық саясатты мемлекетте дамыту бейбітшілік қағидасы арқасында. Мемлекеттік тілді дамыту, басқа ұлттардың мәдениетіне, олардың дәстүрлеріне дамуына мүмкіндік көрсету. Содан кейін осы Қазақстан Республикасындағы ұлтаралық келісім, ұлтаралық бірліктің арқасында келген нәтижелерді әлемде басқа мемлекеттерге халықаралық аренада сақтау.
бір 5-6 жыл бұрын бізде келісім және бірлік сарайында Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясында мүше болғанда Ұлыбританияның қонағы сөз сөйледі. Сонда оның сөзінде мындай ой болды. Қазіргі уақытта 60-тан астам мемлекет Қазақстан халқы ассамблеясының мынау ұлтаралық келісім мен бірліктің моделі ретінде брендін зерттеп жатыр. Оның ішінде біздің де мемлекет деп айтқан. Сонда мен қатты қуанғанды. Сондықтан қазіргі уақытта Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі идеологиясы 2025 жылға дейін арналған концепция бойынша біздің қоғамда рухани құндылықтарды, рухани қазынаны сақтау, дамыту мақсатында көптеген күнделік өмірде жұмыс жасап жатыр деп айтқым келеді. Бұдан бөлек ассамблея тағы қандай жобаларды жүзеге асырып жатыр, ірі жобалар, мүмкін алдағы уақытта да бір жобаны қолға алып жүзеге асырамыз деген ой бар шығар. Біз қазір Қазақстан халқы ассамблеясының жастар қанатын дамыту үшін көптеген жобаларды ұйымдастырып жатырмыз. Қазақстан халқы ассамблеясының еріктілердің мейірімді істеріне байланысты жобаны ұйымдастыру, жалғастыру. Осы 1 мамырда биыл облыстық тарихи мұражайында біздің облысымыздың әкімнің орынбасары Ғани Сақтағанұлымен бірге үлкен бір іс-шара ұйымдастырғанда, сонда көбіне жастарды біз арнайы шақырдық. Сонда жақсы істерге жастарды қалай тәрбиелеу керек, ассамблеяның қандай нәтижесі бар, соны біз көрсеттік. Бүгінде облыстық Қазақстан халқы ассамблеясында қанша этномәдени бірлестік бар, олардың маңыздылықтары қандай? Енді біздің өзіміздің солтүстік Қазақстанымызда 90-нан астам ұлт өкілдері өмір сүріп жатса, қазір Қазақстан халқы ассамблеясында біздің достық үйімізде 20 этномәдени орталық өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Ең басты әрине, әр этномәдени орталықтың ең басты міндеті осы жерде өз ұлттарын біріктіру. Қазіргі Қазақстан халқы ассамблеясының концепциясы бойынша барлық ресми түрде өтетін іс-шараларға өздері өткізеді және қатысады. Біздің мынау Наурыз мерекесі, Қазақстан халқы ассамблеясының туған күні, алғыс айту күні, Қазақстан халқының бірлігі мерекесі, Конституция күні, Тәуелсіздік күні, Тұңғыш президент күні және басқа мерекелерді. Сол мерекелерде өзінің жетістіктерін көрсетіп, Қазақстан халқының, қазақстандықтардың рухани даму жолына байланысты іс-шараларды ұйымдастыру. Енді сіз өзіңіз төралық ететін ұрпақ қазақ ағарту орталығына келетін болсақ, осы орталық бүгінде қандай жобаларды жүзеге асырып жатыр? Осы жұмыстың арқасында мен ерекше өзім тарихшы болғандықтан, қазақ ұлтының қызы болғандықтан, ерекше өзімнің мәдениетіне мен жанашыры болып сүйіспеншілікпен қараймын. Ең басты біздің қазіргі уақытта міндетіміз, өзіміздің бір жобамыз бар, Қазақтану деген. Қазақтану ол мәдени ағарту жобамыз. Біздің достық үйімізде осы жобаны біз ұйымдастырғанда басқа ұлт өкілдерін қазақтың тарихын білуге біз кездесулер өткіземіз. Солтүстік Қазақстан университетінің ғалымдарын, тарихшыларын біз шақырамыз. Содан кейін біздің ұлттық киімге байланысты, мысалы, осы көп уақыт ұзаған жоқ, сәукелені қалай тігу керек, сондай біз шебер сынып, сондай сағатын өткіздік. Содан кейін қазақтың ұлттық тағамдары, қазақтың ұлттық ойындары, осы кездесулердің арқасында, мысалы, ресми түрде әрине біз әртүрлі жобаларды ұйымдастырғанда конференция, дөңгелек стол кездесулер өткізе береміз ғой. Бірақ арнайы қазақтанудың іс-шараларында біз жиналғанда
олар осы шеберлік сағат арқылы мәдениетпен көзбен көз, қолмен қол, көңілмен көңіл кездесетін болады. Сонда олар осы қазақ халқының мәдениеті қандай байлы, тарихы қандай ерекше, батырлар, жырлар, хандар, соларға сүйіспеншікпен қарағанда, олар дәл сол күні үйлеріне барғанда, дәл сол уақытта өздерінің ұлттарымен кездескенде, жүректерінде ерекше бір көңіл ашылып, біздің елімізге, жерімізге басқаша қарайтын болады. Осындай кездесулерден кейін көбі расында да тілді жеңіл қабылдап, тілді үйрене кетеді. Және басқа жобалар, әрине, бізді мейірімділікпен айналсамыз қазіргі уақытта, шамамыз келгенше, әр түрлі осыған байланысты жобаларға баларымызды да шақырамыз. Көбіне жастарды үйретеміз біз. Жастарды үйретеміз, ғалымдардың басын қосамыз. Және осыны сақтау үшін намыспен біз тырысамыз. Барлық осы рухани құндылықтарды қазір біз, қазіргі уақытта сақтау керек. Өскелең ұрпаққа жеткізу деген мақсат. Әрине, оның миына емес, жүрегіне жеткізу керек. Сонда олар бой жеткен, үйден кетіп, басқа университетке, басқа мемлекетке кеткенде, ананың сүтінде ол есіне келеді ол. Сонда дәл сол уақытта мен қазақпын, мен осы ұлтты дамытайын дегенде әртүрлі ойлар келіп, олар да осы жолға тұрып, іс-шаралар ұйымдастырып, өлең жазады, ән жазады, билейді, киім тігеді, ондай өнерлі жастар қазір көп шығып жатыр. Енді сөз соңында сіздің ойыңызды білгенге отыр. Қазақстанның осыншама ұлт өкілдерін бір шаңырақтың астында біріктіріп отыруының сыры неде деп ойлайсыз сіздің пікіріңіз? Мен кезінде тарих факультетінде оқығанда, осы біздің көшпелі мәдениетіне байланысты 90-шы жылдарын бас кезінде жаңа да шындықпен жазған ғалымдардың кітаптарын таңата түнде оқып, соншама мынау сусайды ғой, ораза кезінде сусап жүрміз ғой, салай сусыным таусылмайды. Сонда мен бір ойға келдім, Дана. Мен қандай ойға келдім? Біздің қазақпен космос дейміз ғой, бір энергияда. Қазақтың шектеу ойы жоқ. Қазақтың шағырағы қандай дөңгелек? Оның бұрышы жоқ. 12 қанатты біз Кигіз үй кезінде хандарға тіккен. Қандай да не текті? Дөңгелегіміз деді, бізде бұрышымыз жоқ. Бесігіміз деді, тербететін бұрышымыз жоқ. Домбырамыз да бізде бұрышымыз жоқ. Сондықтан қазақтың жүрегі әр ұлтқа, әр дінге, әр елге, әр мемлекетке сондай ашық. Мен ойлаймын, кезінде ұлдарымыздың батырлығының арқасында, жауынгерлермен соғысқанда әруақ дегенде, жеті атасының рухы көтерілгеннің арқасында, біз қазір әлемде 9-шы орында 18 миллион ғана халық. Неге біз сыйғыздырмаймыз? Әрине, біз сыйғыздырамыз. Біз бірақ ойлаймыз, қазақ жерінде тұрып жатқан азаматтары қазір өздері де айтады. Мен қазақтың жүрегімен осы жерде өмір сүріп жатырым деп, қазақ тілде сөйлейтін жас азаматтарым айтады. Мен сенемін, біздің болашағымыз өте зор. Әсіресе осы мереке күнде біз оны далаға шыққанда, амандасқанда, құшақтағанда, өмірге сүйіспеншілікпен қарағанда, қандай ұлт, қандай мемлекет, айырмашылық жоқ. Өмірге бір махаббат сезім, анаға бір махаббат сезім, елге бірлік сезіммен қараймыз. Осы мереке әр қашанда дами берсін, елімізде бейбітшілік болсын деп шын жүректен мен баршамызға тілегім келеді. Рахмет үлкен сізге. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Бірлігіміз жарасып, еліміз тыныш болып, татулықта, бірлікте күн кешейік. Мереке құтты болсын. Әмин. Мереке құтты болсын. Әрқашанда бейбітшіліктің арқасында өмір сүрейік. Әмин.
Рахмет, сау болыңыз. Рахмет.